book.careerhub.kz ақылды кітаптар білім беру платформасына қош келдіңіздер. Бұл сіз оқу сауаттылығын рахаттана дамыта алатын бірегей кеңістік. Сіздерді ыңғайлы саммарилер, қызықты геймификация, интерактивті тесттер, карточкалар және көптеген мультимедиялық материалдар күтеді. Цифрлық кітапхананың осы бір қызықты әлеміне жол сіздің жеке логиніңіз бен пароліңізден басталады. Бұл тіркелу деректерін сізге мұғаліміңіз немесе мектеп кітапханашысы береді. Оларды алғаннан кейін сіз платформада авторизациядан өтіп, бірден кітап оқуға, ойындар ойнауға және алғашқы ұпайларыңызды жинауға кірісе аласыз. Авторизация процесін талдап көрейік. Логин ретінде almatyedu.kz домені бар аккаунтыңыз пайдаланылады. Алғашқы кіру керу кезінде барлық пайдаланушылар үшін бірыңғай уақытша пароль орнатылған. Оны енгізіңіз. Содан кейін жүйе сізге әрі қарайғы жұмыс үшін өзіңіздің жеке, сенімді пароліңізді орнатуды бірден ұсынады. Жүйеге кіргеннен кейін сіз цифрлық кітапханаға түсесіз. Біз интерфейсті барлығы қол астына болатындай етіп жобаладық. Платформаның бірінші және негізгі бөлімі – барлық кітаптар. Бұл халық ертегілерінен бастап батырлық жырларға дейінгі жүздеген қызықты оқиғалар жинақталған біздің бас каталогымыз. Ақылды іздеу. Сондай-ақ парақшада қажетті әдебиетті жылдам табуға көмектесетін ЖИ арқылы іздеу қолжетімді. Сонымен қатар кітаптарды жанр мен деңгейлері бойынша іздеуге болады. Кітаптың ішінде сізді терең бойлауға арналған құралдар күтеді: кәсіби аудиодыбыстама, жарқын видео анимация, материалды бекітуге арналған шағын ойындар және тіпті интерактивті карта. Сондай-ақ біздің мадақтау жүйеміз туралы тағы бір маңызды қосымша: тексеруден өткен және жарияланған әрбір пікіріңіз үшін сіздің жеке шотыңызға автоматты түрде плюс 5 ұпай есептеледі. Бірақ шағын ескерту: пікір мазмұнды және түсінікті болуы керек. Пікіріңіз басқа оқырмандарға пайдалы болуы үшін өзіңіздің шынайы әсерлеріңізбен бөлісуге тырысыңыз. Менің кітаптарым қойындысы. Бұл таңдаулы және ең сүйікті шығармаларға жылдам қол жеткізуге арналған сіздің жеке кеңістігіңіз. Келесі бөлім – көшбасшылар тақтасы. Мұнда қатысушылар ауқымды «Оқуға құштар 2026» қалалық байқауы аясында өз рейтингін қадағалай алады. Жүйе Алматы қаласының 8 ауданының әрқайсысы бойынша жиналған ұпайлар негізінде көшбасшылар тізімдерін автоматты түрде қалыптастырады. Қойынды профиль. Бұл жетістіктердің жеке панелі. Мұнда сіздің статистикаңыз көрнекі түрде көрсетіледі: кітап оқуға және ойындарға жұмсалған уақыт, сондай-ақ оқылған кітаптар саны. Сіз өзіңіздің апталық үлгеріміңізді қадағалай аласыз және жиналған ұпайлар санын қарай аласыз. Ал есептеулер тарихында сіздің өз ұпайларыңызды қашан және қандай пайдалы әрекет үшін алғаныңыз әрқашан көрініп тұрады. Менің тапсырмаларым. Мұнда сізге мұғаліміңіз немесе кітапханашы берген материалдар жинақталған. Бұл оқуға міндетті әдебиеттер және тағайындалған тесттер. Бөлім өзекті тапсырмаларды және олардың орындалу мерзімдерін оңай бақылауға көмектеседі. Ал егер жаңа тапсырмалар әзірге жоқ болса, жүйе сізге бұл туралы хабарлайды. Және платформамыздың қорытынды бөлімі. Бұл FAQ немесе жиі қойылатын сұрақтар қойындысы. Егер сізде платформамен жұмыс істеу бойынша сұрақтар туындаса, мұнда сіз әрқашан дайын және толық жауаптарды табасыз. Осымен біздің шолуымыз аяқталды. Уақыт бөліп, платформамен танысқандарыңызға рахмет. Сәттілік және ең қызықты кітаптар тілейміз. Платформада кездескенше!